Ақтөбелік жастар жемқорлыққа қарсы өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мамандары қоғамның құрт ауруына айналған дертті өскелең ұрпақтың жеңетініне сенімді. Бұл мақсатта балабақшадан бастап барлық білім беру мекемелерінде кең ауқымды шаралар өткізілуде. Кезекті кездесу департаменттің ғимаратында өтті. Жастарға ашық есік күні ұйымдастырылып, көз қысты бармақ басты әрекеттермен күрестің әдіс-тәсілдері таныстырылды. Студенттер үшін ұйымдастырылған экскурсия тергеу бөлмесінен басталды. Күдіктер ретінде жеткізілген азаматтан дәл осы жерде алғашқы анықтама алынады. Түрлі оқыс оқиғаны болдырмау үшін жиһаздар мен компьютер техникасы қозғалмайтындай етіп бекітілген. Жалпы ашық есік күнін ұйымдастыру құзырлы орган мен жоғары оқу орны арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған кешенді шаралардың бірі. Біздің Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде арнайы осы парасаттылық мектебі ашылды. Соған орай біз алғашқы тыңдаушылар ретінде кеше бірінші бізге тренинг өткізілді. Одан кейін бұл экскурсия қылмыскерлердің қандай жаза тартуы, олардың психикасына қалай әсер ететіні туралы бұл жерде айтылып тұр. Бұл кездесуге бірінші кезекте болашақ заңгерлер қызығушылық білдірген. Олар мемлекеттік қызметтің құқық қорғау саласына бет бұруды ойлайды. Сондықтан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінен тығыз байланыс орнатқан. Былтыр жүргізген сауалнама бойынша жоғарғы оқу орындарында бірқатар сыбайлас жемқорлық тәуекелдер анықталған болатын. Яғни биылды жүргізген сауалнаманың қорытындысы сәйкес бұл сыбайлас жемқорлық тәуекелдер азайғандығын көрсетті. Көз қысты бармақ басты әрекеттердің алдын алуға бүгінгі экскурсияға қатысқан студенттер де серт берді. Бұл жоспар жүзеге асса құзырлы орган өкілдеріне айтарлықтай көмек болмақ. Себебі білім беру саласы әзірге сыбайлас жемқорлыққа белшеден батқан құрылымдар тізімінде үшінші орынға жайғасқан. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.